Армысыздар ағайын, Алау телеарнасында жаңалықтар топтамасы студияда Мадина Бултаева. Нөмір 2-ші қалалық сотта Қостанай сот мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнының екі басшысының қылмыстық ісі қарала бастады. Кәсіпорнының бас инженері мен оның орынбасары өздеріне сеніп тапсырылған мүлікті ысырап етті немесе жымқырды деп айыпталуда. Көп ұзамай процесс аяқталуы мүмкін. Өйткені сотталушылар мен мемлекеттік айыптаушы сотқа кінәні тану туралы процессуалдық келісім жасау мүмкіндігі бар екендігін хабарлаған. Қостанай сот мемлекеттік кәсіпорнының бас инженері Виталий Панайотов асары көлемде, яғни 4 миллион теңгеден астам мемлекет қаржысын жымқырды деп айыпталуда. Оның орынбасары Болат Сейтбаев пен Камат Маркет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының орынбасары Виталий Самоделканың да сыбайлас жемқорлық қылмысын жасауға қатысы бар. Айыптаушылар мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын Камат Маркет жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен 36 метр болат құбыр сатып алған алға тартып отыр. Кәсіпорын директорының орынбасары ақшаны алып, мәміле бойынша салықты төлеп, іс жүзінде құбыр болмағандықтан Қостанай мемлекеттік мекемесінің қызметкерлеріне 4 миллион теңге аударған. Панайотов пен Сейтбаев ақшаны өзара бөліскен. Мәміле анықталды. Экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері қылмыстық іс қозғады. Қостанай су мекемесінің инженерлері қамауға алынды. 18 тәулік, 10-на 28-і бойынша. Ненің ақпанның. Болат Сейтбаевтан айырмашылығы Виталий Панайотов бірнеше ай қамауда отырған. Ол биылғы жылдың 6-шы шілдесіне ғана үй қамаққа жіберілген. Іс бойынша алғаш сот отырысында прокурор айыптаушылардың жеке деректерін анықтағаннан соң Панайотовтан арыз түскенін айтты. Онымен процессуалдық келісім жасау туралы әңгіме қозғалды. Осы факті бойынша 924 мың теңге мен 500 мың теңгелік залалардың орнын толтыру туралы түбіртек қоса берілді. Бұл түбіртектердің көшірмелері бар. Сонымен бұл не қылған сома? Панайотов, сізден сұраймын. Жымқыру нәтижесіне келтірілген залал сомасы. Сейтбаевтан да осындай арыз түсті. Ал Самоделканың адвокаты өз қорғаушысының кінәсін мойындау туралы процессуалдық келісім жасалғысы келетінін мәлімдеді. Сот бұл мәселеге қатысты зардап шеккен Қостанай сот мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын өкілінің пікірін білдірді. Сейтбаев 400 мың, Панайотов Виталий Александрович 500 мың және 924 мың, Самоделка Виталий Владимирович 453 мың соманы қосқан. Қылмыстық іс материалдарына 2 миллион соманы да тіркелген ескере отырып, Қостанай сот мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын мекемесіне келтірілген залал толығымен өтелді. Сотталушылардың мәлімдемелері негізінде қандай шешім қабылданатын және ол процеске қатысушылардың барлығы қанағаттандыра ма, ол 22 тамызда белгілі болады. Алушының өтінішін күтпей-ақ мемлекеттік жәрдемақы тағайындалады. Пилоттық режимде 1-ші қыркүйектен бастап Қазақстан цифрлық отбасы картасын іске қосады. Жүйе барлық қолданыстағы мемлекеттік порталдармен біріктіріліп, деректерді талдаудың арқасында отбасына немесе адамға мемлекеттік қолдау шаралары қажет пе, соны автоматты түрде анықтайды. Қазірдің өзінде күзде 9-ші жәрдемақы түрі, сонымен қатар атаулы әлеуметтік көмек автоматты түрде есептелетін болады. Ал келесі жылдың қаңтарынан бастап бұл барлық әлеуметтік төлемдерге қатысты болмақшы. Тереңірек төменде баяндалады. Өмірлік қиын жағдайға тап болған отбасыларға көмектесу енді автоматты белсенді форматта болады. Осы жылдың күзінде Қазақстанда отбасының сандық картасы пилоттық режимде жұмыс істей бастайды. Ол барлық салалардағы экономикалық, тұрғын үй, әлеуметтік жағдайлар, білім беру және денсаулық сақтау саласындағы мемлекеттік жүйелердің деректерін біріктіреді. Бұл картаны құрудағы мақсат әлеуметтік саясат құралдарының бірі, проактивті форматта әлеуметтік көмек көрсету мақсатында қиын өмірлік жағдайда тұрған отбасыларды анықтау, бағалау, яғни бұл адамдардан белгілі бір мемлекеттік жәрдемақы алу үшін өтініш күтпей көмектесу. Сандық отбасы картасы келесі алгоритм бойынша жұмыс істейді болжануда. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мемлекет кепілдігін алуға құқы бар отбасына адамның көмек алушы бола алатын туралы смс хабарлама жолдайды. Адам келісе ме жоқ па, соны шешіп смс арқылы жауап беру керек. Келіскен жағдайда жәрдемақы тағайындалып, алушының шотына аударылады. Қазіргі таңда 10 жәрдемақыны, соның ішінде атаулы әлеуметтік көмекті енгізу жұмыстары жүргізілуде. Қазір бұл жұмыстар қолға алынған. 1-ші қыркүйектен бастап жүйе анықталған алушыларға смс хабарламалар жіберіледі деп жоспарлануда. Сандық отбасы картасы 19 миллионнан астап қазақстандықты құрайтын республиканың бүкіл халқын қамтитын болады. 1-ші қыркүйектен бастап пилоттық режимде жұмыс істей бастайды. Ал 2023 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап әлеуметтік қорғау арқылы барлық төлемдер мен тағайындаулар проактивті форматта жүзеге асырылады. Бұған дейін де жеке тұлғаларға өтініш негізінде көмек көрсетіліп келген. Енді мемлекеттік қызмет көрсету ашық түрде көрсетіледі. Кімге көмек қажет екені жүйе өз анықтайды. Қостанай облысында орақ науқанына қызу дайындық жүріп жатыр. Ауыл шаруашылығы саласының өкілдерінің айтуынша, бүгінде диқандарда мол өнім жинауға барлық алғы шарттар бар. Өйткені ылғалда күн көзде көп жерлерде жеткілікті болды. Алдын ала астық шығымдылығы әр гектардан 11 центнерден жоғары болады деп жоспарлануда.
Биылғы жылы егіс жұмыстары аяқталғаннан кейін Қостанай облысында жауын-шашын деңгейі өткен жылмен салыстырғанда асып түсті. Ал бұл ауыл шаруашылығына келген шенеуніктер айтатын маңызды көрсеткіштердің бірі. Мысалы, мамыр айында 30 мм түсім түскен, бұл өткен жылмен салыстырғанда 3,16 есе көп. Маусым айында 31 мм түсім болған, бұл өткен жылмен салыстырғанда 3 есе көп. Бірақ шілдеде жаңбыр аз болды. Бұл әрине егінге әсер етті, бірақ айтарлықтай емес. Соның нәтижесінде қазір облыста мол өнім алуға мүмкіндік туды. Дәнді дақылдардың 60% жақсы жағдайда, 40% қанағаттандырарлық жағдайда, нашара 29 мың гектар. Майлы дақылдар үшін 60% жақсы жағдайда, 40% қанағаттандырарлық жағдайда, нашара 700 мың пайыз. Астық дақылдарының алдын ала түсімі гектарына 11 центнерден, майлы дақылдардың өнімділігі гектарына 6 центнер жоғары болады деп жоспарлануда, дейді Қостанай облысы ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының басшысы Тимур Бейсенбаев. Енді ең бастысы көп сараспыз жинап алу. Облыс егін жинау науқанына дайын. Машина трактор паркі 98% жөнделді. Ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер де жанар жағармай сатып алады. Күзгі дала жұмыстарына облысқа литрі 218 теңгеден 77 мың тонна дизель отыны бөлінді. Операторлар қазір базаларға отын жеткізуде. Сондай-ақ облыстағы қоймалар 8 миллион тоннадан астам астықты сақтауға 86% дайын. Егін жинау науқанының басына дейін толық дайын болу керек. Жоспарға назар аударылғаны жөн. Өткен жыл құрғақшылыққа байланысты көп мақсат жүзеге аспады. Астық қоймаларының кептіргіштердің дайын болуын қамтамасыз ету үшін егін жинау науқаны басталғанға дейін ауыл шаруашылық техникаларына барлық жөндеу жұмыстары жүргізілді. Дихандардың жаппай егін жинауға нақты қашан кірісетіні әзірге белгісіз. Барлық дақылдардың пісіп жетілуіне байланысты болады. Алайда синоптиктер қыркүйекте ауа температурасы нормадан 2 градусқа жоғары, ал түсім түсу керісінше төмен болады деп болжанғандықтан оңтүстік облыстар солтүстікке қарағанда егістік жұмыстарын ерте бастайтыны қазірдің өзінде белгілі болып отыр. Қостанай облысында киіктердің саны қайтадан көбейді. Бір жылдың ішінде ақбөкеннің бетпақдала популяциясының табыны 71%-ға өсіп, 500 000-ға жоқ басты құрады. Бұл жайдалық бөкендердің көш-қон жолдары егістіктер арқылы өтетін облыстың оңтүстік өңірлеріндегі кейбір шаруалардың көңілінен шықпай отыр дей аламыз. Алайда орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясын қуантуда. Толығырақ келесі сюжетте. Қостанай облысында ақбөкендердің саны соңғы жылдың өзінде 71%-ға өсіп, 280 мыңнан 500 000-ға дейін артқан. Популяцияның мұндай күрт өсуін Қостанай облысы орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі инспекциясының мамандары күтпеген еді, дейді. Бірақ үміт бар болатын. Өткен осыдан 7 жыл бұрын киіктердің қырылуынан кейін популяциясы 40 мың басқа дейін азайған кезде қалпына келудің былайша тез болатыны ойламаған еді. Біз санды көбейту үшін бірқатар шараларды қолға алдық. Бүгінде бізде 489 мың бас бар. Айту керек, біздің киіктер 4 облыста: Қостанай, Ақмола, Қарағанды, Саударады, яғни бұл жерде тұрмайды. Қостанай облысында ақбөкендер әдетте алтын дала қорығына келеді, бірақ көктемде оған жеткенше жангелді, амангелді, қамысты, наурызы өңірлеріндегі ауыл шаруашылық тауар өндірушілерінің егіс алқабына өтіп, олардың наразылығын тудырады. Диқандар бидай мен шабынды таптап жатыр деп шағымданады. Осы мәселемен күресу үшін аумақтық инспектор жұмыс тобын құрады. Біз де осы топты құрдық. 4 ауданға жол тарттық. Ол маусымның 6-8 күндері болды, бірақ фактілер болған жоқ. Бірақ ақбөкен түрлерінің қоныс аудару жолдарында ішінара қауіптер болады. Қазір ақбөкен дердің басым бөлігі алтын далада болса, наурызым, амангелді аудандарында да барулар бар. Алайда егіншілердің аумақтық инспекцияға әзірге арыз шағым түскен жоқ. Қорықшылар өз кезегінде мотоциклдер шуымен және жылқылар көмегімен ақбөкендерді егістіктен қуу жолдарын ұсынады. Еске салайық, жақында Қазақстанда киіктерді атуға рұқсат беру ұсынып, президент бұған тыйым салған болатын. Енді экология министрлігі киіктерді реттеудің басқа жолдарын іздестіруде, өйткені олардың саны өсе береді. Қостанай облысында өткен тәулікте коронавирус инфекциясының 97 жаңа жағдайы тіркелді. Сондай-ақ республика бойынша да дерттің айтарлықтай өсуі байқалды. Осыған байланысты дәрігерлер халықты екпе алып, қайта егуге шақырады. Қостанайлықтарға ыңғайлы болу үшін жұмыстан қол үзбе мақсатында мобильді топтар жұмыс жасауда. Қазақстанда коронавирус жұқтырғандар саны айтарлықтай өсті. Өткен тәулікте COVID-19-ның 1650 жаңа жағдайы тіркелді. Бұл алдыңғы күнмен салыстырғанда 500-ге көп. Ең көп ауруы Нұр-Сұлтан, Қарағанды және Алматы қалаларында тіркелген. 9 тамызда Қостанайда 97 жаңа жағдай тіркелді. Алайда дәрігерлер сүзгі бөлмелерінің жүктемесін байқамайды. Бір күнде бұл жерде 30 ересек, бір жерде 20-ға жоқ бала шығады. Бұлар қазір демалыс уақыты болғандықтан емханаға бармайды. Өздері емделеді, бірақ жиырма белгілері байқалса фильтр кабинеттеріне уақытылы баруын сұраймыз. Қарау мен диагностикадан кейін дәрігер белгілеріне сене отырып ПТР-ға жолдама береді, немесе талдаудың қажеті жоқ деп шешеді. Күніне 50-ге жуық адам үйіне дәрігер шақырады. Нөмір 1-ші емханада қазір 70-тен астам науқас амбулаториялық ем қабылдап жатыр. Дәрігерлердің айтуынша, аурудың жартысынан көбі екпе алмағандар. Сол режимге вакцинацияны жалғастырамыз. Біздің емханада мысалы 65%-ға жуығы вакцинацияланған. Екпе егілгендердің 50%-ы қазірдің өзінде қайта егілді, және әрине мен біздің халықты шақырамын. Біз ұжымдық иммунитетті құру үшін вакцинациялану керекпіз. Ол үшін вакцинация мен ревакцинациядан өту
керек. Облыста екпе алған неге білдірген үшін вирациал вакцинасы бар. Бірінші емханада атап өткенде олар бұрынғыдай жұмыс орында екпе жұмыстарын жүргізуге дайын. Яғни ұжымда екпе жасатқысы келетін немесе қайта егуге ниет білдіргендер 10-нан астам адам болса, дәрігерлер келіп жұмыстан уақыт өзбей-ақ екпе сала алады. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.